Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде жаңалықтар, онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов. Бүгінгі күннің тозықты тағырыптары мыналар. Қаралтын сатып, оңай олжаға кенеліксі келгендер сот алдында. Бүгін атышулы қылмыстық іс бойынша алдын ала тыңдау басталды. Баба өнерге дем берген дода, шиеліде ақындар арнау айтудан бақсынады. Қайсар Түркиядағы оқу жаттығу жиынын аяқтады. Жергілікті футболшылар алдағы маусымға тас түйін дайын ба? Енді осы және өзгеде ақпараттар алдағы минуттарда. Облыс әкімі Қырымбек Көшербаевтың халық алдындағы есепті кездесуінде аймақ тұрғындарынан 426 сауал мен ұсыныс түскен. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Қуанышбек Ысқақов журналистерге арналған баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Есепті жиын Нартай Бекежанов атында Қазақ музыкалық драма театрында өткені белгілі. Облыс тұрғындары бұл кездесуді Қызыл Орда телеарнасынан, YouTube желісінен және бейнебайланыс арқылы аудан орталықтарынан тікелей эфирде көрді. Сауалдар арнайы орнатылған 183 жәшік кол орталық және әлеуметтік желілер арқылы қабылданды. Қуанышбек Досмайылұлы облыс әкіміне жолданған 426 ұсыныс сауалдың барлығы жауапсыз қалмайтынын атап өтті. Түскен сауалдар тіркеліп, мерзімінде өтініш берушілерге жауаптар берілуде. Бұл мәселе қатаң бақылауда тұр. Барлық деңгейдегі әкімдердің есепті кездесулерінде тұрғындардың тарапынан көтерілген өзекті және қаржы талап ететін маңызды 32 мәселенің тізбесі әзірленді. Жалпы есепті кездесулер жиыны өз деңгейінде өткізіліп, халық пен атқарушы биліктің еркін пікір алмасуына барлық мүмкіндіктер жасалды. Біздің облыс әуелден аграрлы аймақ атанған, бүгінде сол бағытынан жаңылған жоқ. Агросала әртараптанып, экспортқа шығатын өнім көлемі өсуде. Осы ретте салалық мамандардың білікті болуы басты мәселе. Облыс әкімінің грант негізінде асыраушы саланың мамандықтары бойынша Қазақ ұлттық аграрлық университетінде жүздеген жас білім алуда. Қазақ ұлттық аграрлық университетіне жыл сайын біздің облыстан 100-120 жас оқуға түседі. Ал облыс әкімі гранты негізінде 62 сырбойылық білім алуда, дейді университет деканы Еділ Махашев. Аймағымызда агросала жақсы дамуда. Егіс басында маңызды маман, мықты агроном мен төрт түліктің ахуалын бағамдайтын білікті ветеринардың ролі зор. Дегенмен осы мамандық бойынша білім алатындардың дені қыздар. Олар оқу орнын бітірісімен тұрмыс құрып кетуі қалыпты құбылыс болғандықтан университет дипломы көбіне кәдесі қалатынында жасырын емес. Мысалы, біздің университетімізде қыздардың үлесі 70-80%-ға дейін. Мен ондай жағдайда мысалы қыздар 4 жыл, 5 жыл оқып білім алып, одан кейін ауыл шаруашылық саласына барып қызмет атқарады деген деп айту қиын. Осыны ескере аталған мамандықтарға жігіттерді көбірек тарту жағын ойластырудамыз, дейді университет өкілі. Осыған байланысты біздің ауыл шаруашылық министрлігімен қосылып, біздің ректорат басшылық ұсыныстар жасауда. Ер балдарға мысалы кешен тесттер тапсырмай әңгімелесу арқылы қабылданса, колледж бітірген мысалы ер балалар. Сол арқылы біздер ауыл шаруашылық мамандықтарындағы ер балдардың үлесін көбейтсек деген ойдамыз. Малдың бабын, жердің демін білетін ветеринар мен агрономдардың қатары білікті мамандармен толықса, асыраушы саланың асығы алшысынан түсіп, агросалада сірелі маңдай алды аймаққа айналары сөзсіз. Ол үшін әрине алған білімнің өтеуі еңбекте көрінуі керек. Айнұр Тұңғышбаева, Шыңғыс Абаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында қоғамдық резонанс тудырған қылмыстық іс бойынша алдын ала тыңдау басталды. Естеріңізге салайық, былтыр мамыр айында еліміздің үш өңірінде бірдей бір мезетте арнайы операция жүріп, Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті мен Ішкі істер министрлігінің бірлескен іс-шарасы нәтижесінде мұнай және мұнай өнімдерін заңсыз сатып алуға, тасымалдауға, сақтауға және сатуға қатысы бар бірнеше қылмыстық топтың жолы кесілген болатын. Бүгін атышулы іске қатысты сот басталды. Мөлдір Құлмырзаеваның бейнематериалы. Сот залына Кілең Сентур мен атайын дейтін білікті адвокаттардың жиналғанынан ақ істің қаншалықты күрделі екенін біле беріңіз. Мына үлкен аладорбада 149 томнан тұратын қылмыстық істер жатыр. Алдын ала тыңдауға прокурорлар, жәбірленушілер, қорғаушылар және айыпталушылар түгел келген. Соңғыларының саны 21. Оның 12-сі қамауға алынған. Заңсыз қара алтын бизнесін жүргізген серкелердің тізімінде жергілікті кәсіпкерлер, мұнай компанияларының және күзет фирмаларының қызметкерлері және оларға қамқорлық көрсеткен құқық қорғау органдарының лауазымды тұлғалары бар.
атшулы істің ашықтығы мен жариялығын қамтамасыз ету мақсатында тыңдауға бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері де қатысты. Сатып алған заңсыз мұнайды шығарылу, заңдылығын растайтын құжатсыз 30 куб болатын 4 автоцистернінің әр қайсынан 1 миллион 200 теңге сомасы 4 миллион 800 мың теңгеге сатып, Жамбыл облысы Меркеуінің тасымалдап берген шекара бақылауына бекет арқылы өткізіп, Қырғызстан Республикасы Қарабалта қаласындағы Зонда шина компаниясы ЛТД жауапкершіліктесіне заңсыз өткізіп жіберген. Осылайша Тұзкөл мұнай кен орнынан өтетін мұнай құбырынан құны 15 миллион 156 мың 452 теңге тұратын 600 кубтық мұнай жасырын ұрлап, нәтижесінде Көлжан жауапкершіліктесіне аса ірі мөлшердегі материалды зиян келтірген үшін айыпталған. Бұл күдіктілерге тағылып отырған кінәнің шет жағасы ғана. Мынау 2017 жылдың мамырында жүргізілген арнайы операция барысындағы жедел түсірілім. Қызылорда, Тараз және Шымкент қалаларында ведомствоаралық жедел тергеу топтарының мүшелері бір мезгілде бірқатар нысанда күдіктілерді ұстаған. Ұйымдасқан қылмыстық топқа қатысты қылмыстық істе сот залындағы 21 адамға бірнеше бап бойынша айып тағылуда. Айталық қылмыстық кодекстің 262-ші бабы, яғни ұйымдасқан топ, қылмыстық ұйым құру және оларға басшылық ету бабы бойынша қамауға алынғандар бар. Сондай-ақ қаруды, оқ дәрілерді, жарылғыш заттарды және жарылыс құрылғыларын заңсыз емдену, беру, өткізу, сақтау, тасымалдау немесе алып жүру, ұрлық, құбырларды қазақана зақымдау, лауазымдық өкілеттігін теріс пайдаланусында бірнеше бап бойынша қылмыстық іс қозғалған. Алайда алдын ала тыңдау барысында бірқатары тағылған айыппен мүлдем келіспейтіндігін айтты. Арманғарайғы сот процесінің барысында дәлелдемелерді ұсынатын боламыз және де соттың әділдігіне сенеміз. Мәселенің ақ қарасы анықталғанша айыпталушыларға қатысты қолда бар мәліметті әзірге біз де жарияламауға бел будық. Қалай болғанда да бұл жолы мұнайды майшелпек еткендер тұтылған сыңайлы. Қоғамда резонанс тудырған қылмыстық іске қатысты сот процесі алдағы уақытта біздің назарымызда болады. Мөлдір Құлмырзаева, Алмат Меңдібаев, Қызылорда телеарнасы. Шығарылымды жалғастырайық. Биыл тыл еңбеккері, қорғау саласының құрметті ардагері Пірімбет Байтоқаев мерейлі 90 жасқа толды. Осыған орай облыстық ішкі істер департаментінің басшылық құрамы полиция ардагерінің шаңырағында болып мерейтойымен құттықтады. Пірімбет Байтоқаев ішкі істер құрылымындағы еңбек жолын 1959 жылы Қатардағы қызметкерден бастаған, қырағы сақшы, заң бұзушылықтардың алдын алу мен қылмыстардың жолын кесуде батыл шешімдер қабылдап, қоғам тыныштығын сақтауға сүбелі үлес қосты. Ол қызмет бабының барлық сатысынан өтіп, басшылық лауазымдарды абыроймен атқарды. Бүгінде 90-да бағындырған полиция ардагерінің өмір жолы ішкі істер органдарында еңбек етіп жүрген кейінгі буын өкілдеріне үлгі-өнеге. Облыстық ішкі істер департаментінде 1898 ардагеріміз бар. Оның ішіндегі биылғы келіп тұрғандағы екі соғыс ардагеріміз бар. Ол жаңағы біздің Тереңөзек кентінде тұратын Бержанов пен Сақтағанов. Биылғы мерейтой иелері Байтоқаев Пірімбет көкеміз болса 90 жасқа келген Әпшәкір Қожахмет, Оразымбетов Шалқар деген әкелеріміз 90 жас мерейтойларына күтіп отырмыз. Басқа ақпараттар: рухани жаңғыру жобасы аясында туған жер, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық, 100 жаңа есім жобаларын жүзеге асыру алдағы міндеттер қатарында. Осы мақсатта облыстық дарынды балаларға арналған нөмірі 4-ші мектеп-интернатта шаңырақ әлеуметтік жобасы жүзеге асырылуда. Өскелең ұрпақты отансүйгіштікке, елжандылыққа тәрбиелейтін тың бастама туралы білім ошағында өткен диалог алаңында кеңінен талқыланды. Назарбаев зияткерлік мектептердің тәрбие үдерісіндегі шаңырақ оқушылар қауымдастығы бүгінде 11 әлеуметтік жобаны жүзеге асыруда. Олар туған елге тағзым, 100 кітап, көшбасшы, қоғамға қызмет ету, қазақ әндері, қазақша Википедия және тағы басқалары. Белсенді топ мүшелері жетекшілерімен бірге әр жоба бойынша зерттеу жұмыстарын жүргізіп, нәтижесімен бөлісті. Мәселен, 100 кітап жобасы аясында оқушылар жергілікті ақын жазушылардың шығармашылығымен етене танысуға мүмкіндік алса, туған елге тағзымда өскен өңірдің тарихы мен табиғатын зерттеп, тың мәліметтер жинақтады.
Әр жоба бойынша оқушы сол жобаның мазмұнына сәйкес тәрбиешімен, кітапханашымен, қазақ тілі әдебиет пәні мұғалімдерімен бірлескен жұмыс жасау арқылы әріптестердің өзінің де кәсіби интеллектісінің артуына, туған жеріне байланысты зерттеу жұмыстарын жүргізуге бірлесіп топта жұмыс жасау машығының қалыптасуына үлкен пайдасы болса, оқушылар үшін көркем сөйлеуге, эссе жазуға, мақала жазуға, бұқаралық ақпаратпен тілдесуге мүмкіндік алуда. Оқушылар сондай-ақ көшбасшы жобасы аясында да үлкен жетістікке қол жеткізді. Әр бала өзіне «Мен көшбасшы болуға лайықтымын ба» деген сауал қойып, соған жауап беруге тырысты. Нәтижесінде шәкірттер бойына зияткерлік, көшбасшылық қабілеттер артып, үш тілде еркін сөйлеу дағдысы қалыптасты. Бүгін енді осы 4-ші дарынды балалар мектеп-интернатында рухани жаңғыру бағдарламасын қабылданғанына, іске асылып жатқанына бір жыл уақыт өтті. Осы бір жылдың ішінде біз мониторинг жасадық. Қандай табыстарымыз бар, қай бағыттағы жұмыстарымыз нәтижелі болып жатыр, қай бағыттағы жұмыстар әлде де болса өзін дамытуын қажет етіп жатыр. Сондықтан осы мәселе төңірегінде осы ұжымның көшбасшылығы, осы ұжымның шығармашылық қабілеті, оқушылардың әсіресе оқытушылармен бірге жаңаша жұмыс жасауын тәжірибесі үлгі етуге болады. Педагогтардың басын қосқан диалог алаңының мақсаты да осы. Тәрбие мен білімді қатар алып жүрген мектеп-интернаттың озық бастамаларын өзге оқу ошақтарына үлгі ету. Шараға жиналғандар мұнан әрі әлеуметтік жобалар бойынша жаңа форматта өткен тәрбие сағатына қатысып тәжірибе алмасты. Әкімжан Жолтаев, Талғат Сыдықов, Досхан Сәтбаев, Қызылорда телеарнасы. Студенттерде кәсіп бастап, оны әрі қарай дамыта алады. Жаңашыл жастардың озық идеяларына қорытатында Қызылорда мемлекеттік университетіндегі бизнес-тар орталығы қолдау көрсетеді. Университеттің үшінші курс студенті Үңкәр өңірдегі балаларға арналған аспаздық өнер студиясының жетекшісі. 21 жастағы бойжеткен кәсіппен тапқан пайдасын оқу ақысына төлейді. Бір жағынан өз ата-анасына салмақ салмай табыс тапса, екінші жағынан бизнес. 5 адамды жұмыспен қамтып отыр. Орталықтың ашылғаны 2 ай ғана болса да, жақсы танымал, қызығушылар өте көп. Шеберлік сабақтары балалардың жас ерекшелігіне қарай бөлінеді. Жобаның мақсаты ата-ана мен баланың арасында қарым-қатынасты нығайту, яғни тағамды бірге дайындау арқылы бала мен анасының бір-біріне деген қолдауы, сүйіспеншілігі артып, құрмет күшейеді. Бұл жолы Үңкәр Даун синдромы мен науқас балаларға арналған шеберлік сабағын тегін өткізді. Даун синдромында балаларына мүмкіндігі шектеулі деп айтып жатады, бірақ негізінде оларды жалпы ортаға араластыру қажет деп ойлаймын өз басым. Көбіне мүмкіндік шектеулі деп шектей беруге де болмайды. Олардың өздерінің де ата-аналарына бір жылулық сыйлағысы келеді. Тек ата-анадан ғана көмек күтпей, ол да ата-анасынан бір өзінің дайындаған тағамдарын беріп, қуантса деген ниетпен жасап жатырмыз. Тікелей эфирде жаңалықтар. Тәуелсіз қазақ елі кеңдігімен кемеңгер. Бұл сыр топырағында туып, тәлім алып, бүгінде осы қасиетті өлкеде еңбек етіп жүрген жас тілші Кирилл Денисовтың пайымы. Тілі бөлек болса да, тілегі бір, түрі бөлек болса да, жүрегі бір жалынды жас қазаққа салт-дәстүрді өмірлік бағдар еткен. Ендеше сырдың сары баласымен тілдесіп айтқан тілші бейнематериалына зер салыңыз. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет, шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, біте қалса қазаққа, алдын жалын артынмыз, барар едің қай жаққа. Осылайша ұлағынан ұлағат тоқып өскен Кирилді қазақтың бір баласы дерсің. Абайша тіл сындырғанын былай қойғанда, танымының тереңдігіне тәнті болғаның, терең өзекте туып өскен ол қарапайым қазақы құндылықтарды бойында берік ұстайды. Шаңырақ көтергенде ұлттық салт-дәстүрге сай жоралғыларды қалыс қалдырмаған. Жалынды жар жаттап, салт-сананың тұнығынан нәр алған Кирил қазақ топырағында туған мақтан тұтады. Қазақ жерінде туып өскенсің, кейбір қазақ халқының салт-дәстүрлері өзіміздің отбасымызға кіріп кетті. Мысалға мен жақында үйлендім, сол кезде Оралдан келін әкелетін кезде сол жаққа қазақ дәстүрімен барып, құда түсіп, сол жерден алып кетіп, бірден солай келінді әкелдім. Қазақ еліне, қазақ халқыма алғысым шексіз. Неге десеңіз, мен қазақ елінде туып өстім, осы жерде мектепті бітірдім, осы жерде де алғашқы тәрбиемді алдым. Тәуелсіз Қазақстанда. Осы жерде оқып, енді жұмысымды тауып отырмын, отбасы құрып отырмын қазақ елінде. 130-дан астам ұлт тұрады біздің елімізде. Бірақ олардың мүмкіншіліктері әрқайсысында бірдей. Соған ризашылығым шексіз. Иә, бүгінде түрлі ұлтты түрің бөлек, тілің бөлек демей, бір құшаққа сыйдырған тәуелсіз елдің бағыты байыпты. Тиісінше әрбір ұлт пен ұлыстың отанға деген құрметі арта түскен. Мәселен, Кирилл осылай қазақ ақын жазушыларының мол мұрасын оқи жүріп, бірнеше облыстық республикалық тіл байқауларында топ жарды. Қазақ халқын
ақындарына қызығушылығым кішінде кезінен басталды. Себебі өзім ауылда өстім, қасиетті қазақ жерінде, сыр өңірінде. Маған ұнайтын ақындар ол Мағжан Жұмабаев, Сұлтан Махмұт Торайғыров. Себебі мысалға Мағжан Жұмабаев ол біздей жастарды талпынып, жақсы нәрсеге талпындар, қорықпандар ештеңеден, жұмыс істеңдер деп ол көтеретін еді. Кирилл бүгінде облыстық Кизлардинский Вести газетінде тілшілік қызмет атқарады. Қос тілді қатар меңгерген жас ақпарат айдынында шыңдалып жүр. Тілшілік тіршілікке енген сәттен бастап елгезектігімен дараланды. Сырдариялық сары бала Бұхараға орыс тілінде ақпарат жеткізеді. Ал былайғы тіршілікте қазақы құндылыққа сусындаған көрсетіп жүреді үнемі. Кирилдің ұжымға келгеніне бір жарым екі жылдай уақыт болып қалды. Әдеп келген кезде жігіттер амандасқанда орысша сәлемдескен ғой келгенде. Сөйтсе ассаламу алейкум аға деп өзімізді таңдандырыпты. Сондай бір ерекшелігі бар. Екі тілде жазатын, аударма да жасай алатын, еңбекқор, ізденгіш, артымыздан ерген жас журналистердің бірі. Қашан көрсең де блокнотын қаламсабын арқалап жиналысқа кетіп бара жатады. Жиналыстан келе жатырмын деп тынбайды. Ерте келеді, кеш қайтады. Күнделікті газеттің қымқуыт қарбалас тіршілігінен саңылау тауып, әдебиет әлеміне көңіл бөлген жас ортасына сыйла. Өңірдің әлеуметтік саяси мәселелерін Бұхараға жеткізуде тың ойын ұсынып жүреді. Сыр медиа жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 2016 жылдан бастап жұмыс жасаймын. Осындай ұжымда Кызылординский облысы газетінде еңбек жолымды бастағаныма өте қуаныштымын. Қазақ халқының ең бір көрінетін ерекшелігі ол қонақ жайлы қазақ халқы. Сол қонақ жайлығын бізде басқа ұлт өкілдері сол қазақ халқынан алып, бізге келген қонақтарды қазақтай күтіп аламыз. Ол менің ойымша өте жақсы қасиет. Тәуелсіз қазақ елінің шаңырағы шаттықты болу үшін біздің бүгінгі кейіпкеріміз секілді қаншама жас өзіндік үлесін қосып жүр. Қасиетті өлке сырды құтты қонысына балаған, берекелі елді бейбіт мекені санаған әрбір жас осы Кирилдей болса деген тілек бар. Өйткені оның алаш жұртына алғаусыз алғыс айрықша. Елдес Әбілда, Иса Шәріп, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Білім мен ғылым дамыған заманда ақпарат пен техниканы ұштастыра отырып, балаға озық білім беру уақыт талабы. Осы үдеден шығу жолында жаңашылдық пен ізденісті басшылық қалған білім ошақтарының бірі Әлия Молдағұлова атындағы нөмірі 173-ші орта мектеп. Мұнда педагогтар мен ата-аналар бірлесіп, оқушылардың сапалы біліммен сусындауына мүмкіндік туғызуда. Жалпы білім беру мазмұн жаңартудың тұжырымдамалық идеяларын қолдану, меңгеру, дамыту жұмыстары тақырыбында өткен семинардың мақсаты айқын. Өткені қазіргі уақытта білім жүйесін озық үлгіні пайдалана отырып, жаңа технологияны ендіруді міндеттеуде. Дәстүрлі оқытудың жүйесінен шығып, жаңартылған оқу бағдарламасы мен шәкірт тәрбиелеу бүгінгі күннің басты талабы. Ағымдағы оқу жылынан қолданысқа енген жаңа жүйе әрбір оқушыға жеке қабілетіне қарай білім беруді көздейді. Сондай-ақ оны ізденімпаздық пен шығармашылыққа тәрбиелейді. Жаңартылған білім мазмұны негізінен бұл құзыреттілікке және сапаға бағытталған бағдарлама деп санаймыз. Осы жылдан бастап жаңартылған білім мазмұны 4 сыныпта болады, 1 мен 2, 5 пен 7. Бұл бағдарламаның алдында ұзақ жақсы міндеттер тұр оқушылар мен ата-аналардың тарапынан. Семинар барысында ағылшын тілі, қазақ тілі, орыс тілі, Қазақстан тарихы пәндерінен ашық сабақтар өткізілді. Оған қаламыздың 45 мектебінен мұғалімдер қатысып тәжірибе алмасты. Шара барысында жаңартылған бағдарламаны ата-аналарға насихаттау мақсатында жаңартылған білімге жаңаша көзқарас атты тренинг ұйымдастырылды. Тренингтің басты мақсаты ата-ана мен мектеп арасындағы байланысты нығайта отырып, балалардың білім алуға деген ынта ықыласын арттыру. Жаңартылған бағдарлама өте тиімді, балаларға ойлау қабілетін жақсы арттырады. Негізі өзім жалпы 3 балам бар. Бірінші үлкен қызым осы жақта 2-ші класс оқиды. Сосын одан кейінгі ұлым 1-ші класс оқиды осы жақта. Екеуі де сол 2 балам да осы жаңартылған бағдарламамен оқып отыр. Ұстаз бар тәлімін, білім білігін шәкірт бойына сіңіруді мақсат етеді. Ал ата-ана баланы үлкен сапарға даярлаушы орта. Білімді, жаңашыл, шығармашыл, тәрбиелі ұрпақты бірлесіп тәрбиелеу ел болашағына жасалып отырған батыл қадам. Нұрбибі Жұман, Иса Шәріп, Досқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Дүниежүзілік туберкулезге қарсы күрес күніне орай аймақта 24 ақпан мен 24 наурыз аралығы өкпе ауруының алдын алу айлығы болып жарияланды. Салааралық медицина қызметкерлері осы уақыт аралығында барша қызылордалықтарды скринингтік тексерулерден өтуге шақырады.
Туберкулезге қарсы ауқымды акциялардың бірі қаладағы Аспол базарында ұйымдастырылды. Мамандар жүргізген зерделеу жұмыстарының мәліметіне сүйенсек, күнделікті сауда орындарында нәпәқасын тауып жүрген саудагерлер емханалардағы скринингтік тексерулерден тыс қалады екен. Сондықтан облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы бастаған топ алдымен базар қызметкерлерін медициналық тексеруден өткізіп, дәрігерлер кеңес берді. Қан қысымын өлшетіп жатыр. Қанның құрамында глюкоза, сосын жаңағы холестерин анықтау солар жүргізіліп жатыр. Барлығы да тегін. Сосын туберкулездің алдын алу шаралары қалай одан сақтану керек, қалай балаларды сақтау керек, ересектерді сақтау керек, солар туралы алдын алу шаралары туралы кеңес беріліп жатыр фтизиатрлардың кеңесі. Жалпы туберкулез өте жұқпалы дерт. Өңірде жылдан жылға аурушаңдық деңгей төмендегенмен мамандар әлде алаңдаушылық білдіруде. Былтыр облыста 460 адам түрлі деңгейдегі өкпе аурумен тіркелген. Соның ішінде 14 жасқа дейінгі балалар арасында аурушаңдық басым. Кох таяқшасымен сырқаттанудың негізгі себептері жеке бас гигиенасын сақтамау, дұрыс тамақтанбау және жеткіншектерге уақытында туберкулезге қарсы екпе егілмеуі. Базарларға, басқа орындарға баратын себебіміз бұл топтағы адамдар көбінесе жылдатып дәрігерге қаралмай жүре береді. Бұл өздерінің бойларында ауруларын басталып кештанын байқамайды. Сондықтан да сол бағытта да скрининг мемлекет бағдарлама жүргізіліп, оны да түсіндіріп жатырмыз. Қазір көбінесе ата-аналармен балалар арасында қарапайым манту жасақтау сияқты, ысы жіні ектіктеу сияқты жағдайлар орын алуда. Бұл әрине әттеген ай, бірақтан да біз ол бағыттағы адамдармен де кеңінен түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Өзіңді туберкулезден қорға атты акция барысында мамандар сауда орнында медициналық маскалар мен ақпараттық танымдық парақшалар таратып, көпшілік жылжымалы флюорографиядан тексеруден өтті. Бір айлық науқан облыстың барлық аудандарын қамтып, 24 наурызға дейін жалғасатын болады. Әділбек Жаханов, Нұрлыбек Нұрмахан, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Төрт қатарда бір ғасыр. Осындай атаумен Шиелі ауданында арнау айтушылар байқауы өтті. Баба өнерге ден берген додада облыстың әр бөлігінен келген ақындар бақ сынады. Арнау өлең түркі халықтары поэзиясына тән өнер. Ата-бабаларымыз сауын айтып ас бергенде, жиын тойларда өткір өлеңмен арнау айтып отырғанда. Бүгінде бұл дәстүр кенже қалғаны жасырын емес. Енді міне ел бағдары рухани жаңғыру аясында баба дәстүр жаңғырды. Ақмай ауылында ұйымдастырылған айтулы сайыста облыстың әр бөлігінен келген 14 ақын бақ сынады. Деп білем жарқын іздер жалғасуда. Қазағым танылып тұр шартарапқа, тұғырлы тәуелсіздік арқасында. Облысты халық шығармашылығын дамыту және мәдени продюсерлік орталығы және Ақмай ауылдық мәдениет үйінің ұйымдастыруымен бүгін аталар мұрасын, аталар салып кеткен үлкен мұраны насихаттау мақсатында арнау айтушылардың облыстық байқауы өтіп жатыр. Бұл байқаудың негізгі мақсаты, жаңа айтып кеттім ғой, осы аталар мұрасын біз әрі қарай жалғастырып осы арнау айтушылардың қатарын көбейту. Ақындар бұл додада тек арнау айтумен шектелген жоқ. Екінші кезеңде арнайы дайындалған билеттердегі жасырын сауалдар арқылы суырып салмалық қырларын көрсетті. Бастысы бұл сайыста қатысушылардың жас ерекшеліктері шектелмеген. Яғни өрелі өнері озық тұрса, кез келген талапкердің бәйге алуға мүмкіндігі бар. Бергісі Бөкей ханов Әли ханды алашын басындағы бағым еткен, одан соң өр Қонаев Димаш атам ұлтымды тоқыраудан алып өткен. Ақындар келіп, бұрын ата-бабамыздан мирас болған ақындық дәстүрді, оның ішінде арнау ақындық саласын бүгін жаңғыртып жатыр. Қанға сіңген тамырымызда бүркілдеп жатқан ізгі қасиеттерді жаңғырту арқылы, былайша айтқанда, санамыз жаңғырады, ұрпаққа бұл тәрбиелік мәні бар өте үлкен іс-шара. Баба жолы жаңғырған сайыста Арал ауданынан қатысқан Қайрат Құлекешов пен Қармақшылық Берік Аққалиев үшінші орынды еншіледі. Ал жаңа қорғандық Қанат Жандарбаев екінші орынға лайық деп танылды. Жүлделі бірінші орынды шиелілік жас ақын Шыңғыс Құдайберген тақымдаса, бас жүлдені Қазалы ауданының ақыны Ермекбай Ағырай иеленді. Бұл енді кейінгі ұрпаққа беретін ұлағатым бол, сонан бабаларымыздан қалған ұлық өнерді ұрпақ бойына дарыту мақсатында өткен өте бір керемет шара деп ойлаймын. Бабаларымыздан жеткен үрдіс осы ұрпақтардың бойына дари берсін, өнерлі ұрпақтарымыз
көп болсын деген тілегімді айтқым келеді. Міне осылайша облыстық арнау айтушылар сайысы мәресіне жетті. Ел бағдарына негізделген сөз бәйгесі енді өзге елді мекендерде жалғасын тапса құбағып. Елдес Әбділда, Бекболат Әбден, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан. Қаладағы нөмірі 23 жұлдыз балабақшасында тіл мүкістігі бар бүлдіршіндер арнайы топта тәрбиеленеді. Бөбекжайдан тәлім алған балақайлардың 90% қатарластары секілді анық сөйлеп шығады. Балабақша инклюзивті білім берудегі тәжірибесімен бөлісу мақсатында қалалық семинар ұйымдастырды. Жарыса тақпақ айтып, сұрақтарға лезде жауап беріп жатқан мына бүлдіршіндер балабақша табалдырығын аттаған кезде тұтығып сөйлейтін. Арнайы топта олармен психолог, логопед, әлеуметтік педагогтар жеке-жеке жұмыс жасады. Нәтижесінде қатарластары секілді еркін сөйлеп, ойын ашық жеткізетін дәрежеге жетті. Бұл балабақшада 2003 жылдан бері инклюзивтік білім, яғни тіл мүкістігі бар балалармен жұмыс жасауда. Осы 15 жылдың төңірегінде біздің балабақшадан көптеген балдар келіп шықты. Көзқарастары кемшіліктеріне қарамастан балаларды қамту және білім кеңістігіне енгізу. Семинарды ұйымдастырушылар тіл мүкістігі бар, көзі нашар көретін, құлағы дұрыс естімейтін бүлдіршіндерді ортадан аластатпау, кемсітпеу қажеттігін айтады. Олар қамқорлық пен мейірімділік құшағында болуы қажет. Сонда ғана өмірге құштарлықтары арта түседі, қатарластарына ілесуге тырысады. Сондықтан балабақшада оңалту жұмыстары көбіне ойын түрінде жүргізіледі. Мұндағы мақсат педагогтардың шығармашылық жұмыстарын шыңдай отырып, балалардың қызығушылығын арттыру. Жалпы қалада инклюзивті білім беретін 30-дан астам балабақша бар екен. Барлығы арнайы мамандармен және оқу бағдарламаларымен қамтылған. Мүмкіндігі шектеулі балалардың жағдайын біздің мекемеміз тексеріп, диагностика жасап, қорытынды беріледі. Қазіргі таңда Қызылорда қаласы бойынша 20-30 балабақшада арнайы мамандар жұмыс жасауда. Тіл кемістігі бар балалармен, көзін ашар көретін балалармен және тағы да басқа мүкістігі бар балалармен жұмыс жасап келе жатыр. Оның ішінде логопед мамандары, дефектолог мамандары жұмыс жасайды. Шараның ұтымды тұсы инклюзивті білім беретін педагогтар өз тәжірибелерімен бөлісе отырып, біліктілігін шыңдады. Мүкістігі бар балақайлармен жұмыс жасаудың тиімді әдіс тәсілдерін ортаға салып, алдағы жұмыстарына серпін алды. Тажмұрат Әлжанов, Алпамыс Әшірбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Сыр өңірінде «Бақытты елдің ұрпағы» атты республикалық байқау өтті. Өнердің сан түрі тоғысқан додада 8 номинация бойынша 250-ге жуық өрен бақ сынады. Аталмыш байқау еліміз бойынша осымен 7-ші қалада ұйымдастырылып отыр. «Бақытты елдің ұрпағы» қоғамдық қорының бұл бастамасына қызығушылық танытқандар қатары қалың. Дәстүрлі өнердің туын биікке көтеріп, балалардың талантын ұштауға жол ашқан жоба биыл 12-ші мәрте өткізілуде. Мұндағы мақсат шалғай елді мекендерде жүрген талапты жастарды жұртшылыққа танытып, өнер жолына бағыт беру. Алыс шет елдерде жатқан мынау қазіргі заманға жағдайға байланысты көп елдер Алматыға республикалық байқауға келе алмайды. Сондықтан біз осылардың бәрін ескере отырып, ел ауыл мынау біздің 7-ші қаламыз. 42 айынан бастап барлық қалаларды аралап келе жатырмыз. Қазақтың ән күйін, жалпы қазақтың дәстүрін келешекте біздің дәстүрлеріміз арға жалғасу үшін сол бағытта ұйымдастырылған қор. Би, вокал, аспапта ойнау, көркемсіз оқу, дәстүрлі ән секілді жанрлар бойынша сайысқа түскен қатысушылар жас ерекшеліктері бойынша да назарға алынды. Сахнада 3 жасар бүлдіршіннен бастап 21 жастағы қатысушыға дейін өнер көрсетті. Қазылар алқасының шешімімен 20 өнерпаз Алматы қаласында өтетін байқауға жолдама алды. Вокал номинациясы бойынша қатыстым. Және осы конкурсқа қатысқаныма қуаныштымын. Мен Уитни Хьюстонның «I have nothing» деген әнін айттым. Және осы әнді айттым. Бұл ән басында қиын болды маған. Байқауда менің шәкірттерім екі тобым қатысты. Алтынай ансамбілі және Балдырған ансамбілі. 10-10 қыздан 20 қыздан құралған. Біз қазіргі таңда екі жолдама алып отырмыз. Біреу Алматы қаласында 3-4 майда болады, біреу 27-28 аралығында Сочи қаласында өтетін жаңағы жарысқа жолдама алдық. Шәкірттерім еңбегімді ақтады. Жеңімпаздар мамыр айында Алматы қаласында өтетін байқауда бақ сынаса, ол кезеңде оза шапқандар Сочидегі халықаралық фестивальге аттанбақ. Асқар Тәжиев, Талғат Сыдық, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.
Кайсар футбол клубы Түркиядағы оқу-жаттығу жиынын аяқтады. Қасқырлар дайындығы барысында өткізген 8 жолдастық кездесуінің тек соңғы ойында ғана жеңіске бастар жолды таба алды. Түркменстанның Алтын Асыр клубына қарсы ойында қайсарлықтар 2-0 есебімен басым түсті. Түстағылары соңғы 2 ойынын 21-ші және 25-ші ақпан күндері өткізді. Алғашқы қарсылас Украинаның 2-ші деңгейлі біріншілігінде өнер көрсететін Десна Глуб болды. 2 таймды да 1 голдан жіберген қайсарлықтар қарсыластарына қарымта жауап қайтаруға қауқары жетпеді. Ал көптен күткен алғашқы жеңісі оқу-жаттығу жиынындағы соңғы ойында тіркелді. Түркменстанның жоғары лигасында өнер көрсететін Алтын Асыр клубы мен Қайсар өткен жылда бақ сынасып жеңіске жеткен болатын. Бұл жолда тартысты өткен ойында Тоқтар Жаңғылышбай мен Пол Веренің соққан голдары қасқырларға жеңіс сыйлады. Енді Қайсар елге оралып, алдағы маусымға дайындығын осында пысықтайды. Естеріңізге сала кетейік, Премьер Лига ойындары наурыз айының 11-іне бастау алады. Бірінші турда Қайсар өз алаңында ел чемпионатының 5 дүркін жеңімпазы Ақтөбе командасын қабылдайды. Тілшілеріміз әзірлеген ақпараттар реті осындай, жағымды жаңалықта жүздескенше. Біздің ақпараттарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kazterk.kz-тен Қызылорда телеарнасын сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал қазір экранда ертеңгі күнге арналған ауа райы болжам шығады. Ауа райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәніменен жасанған дастар ханы ас мәзірі тым бөлек шаңырағы күн секілді дөңгілеп. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы бейік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар қонақ үймен саунасы да қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, келіндеше ләзат алсын жан сана. Арал ауданында күндіз 5, түнде 10 градус нөлден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 4, түнде 9 градус суық болады. Байқоңыр қаласында күндіз 3, түнде 8 градус нөлден төмен. Қармақшыда да сынап бағанасы күндіз 3, түнде 8 градус суықты көрсетеді. Жалағашта күндіз 2, түнде 7 градус суық. Сырдарияда ауа температурасы күндіз 2 градус жылы, түнде 6 градус нөлден төмен. Шиелде күндіз сынап бағанасы 4 градус жылыны, түнде 5 градус суықты көрсетеді. Жаңаорғанда ауа температурасы күндіз 5 градус жылы, түнде 4 градус суық болады. Қызылордада күндіз 2 градус жылы, түнде 6 градус суықты көрсетеді. Ақш доллары 318 теңге 91 тиын. Евро 393 теңге 63 тиын. Ресей рублі 5 теңге 70 тиын. Қытай юані 50 теңге 58 тиын.